қайырымдық еріктілер Ақсу кент ауылдық округінің орталығындағы Ақсу өзенінің іргесіндегі бос жатқан алаңқайды балалар мен жасөспірімдердің демалыс алаңына айналдыруға күш салуда. Бүгін Исток и Добра, яғни қайырымдылық көзі, қоғамдық бірлестігі мен Владислав Галлярко басқаратын Generation, яғни болашақ қоғамдық бірлестігі және ауыл әкімдігі мен еріктілер бірлесе отырып осы алаңға аллея орнатып, тал отырғызды. Көшеттерді отырғызып, жерге дорожкалар төселіп, істелген болатын. Сонда енді мынау келіп жатқан адамдар, еріктілер, осындай адамдар келіп бізге қоғамдық жұмысқа өздерінің үлестерін қосып жатыр. Көшетті алып, діндер сабақтан алып келгендерін алып келіп, бізге бұлар өздері уақыттарын бөліп, өздері қазып, суғарып, жәрдем беріп кетіп жатыр. Осындай шаралар көбейіп тұрса, бізге де бір үлкен үлесін тигізеді деген ниеттеміз. Осындай шаралар көп болып тұрса, біздің ауданымыз көріктендіру, көгалдандыру жұмыстары өзінің қарқын табады деп ойлаймын. Негізінен жергілікті жерге қолайлы қарағаш, каштан, емен, жаңғақ және самшет талдарда көктем мен күзде егуді қолға алған. Ағаш егуге Ақсу кенттің жоғарғы сынып оқушылары Мүслім Хаджи Мұратов, Владимир Ахметов, Сүндет Келишев ерікті ретінде қатысып, аллеяны көкжиектендіруге өз жастық үлестерін қосты. Осенью заниматься волонтерством. Сегодня вот мы работали, сажали деревья. Вот. Учусь я в школе Максима Горького, номер 5. Учусь я на отлично, помимо этого занимаюсь волонтерством. Вот. Посадили здесь деревья, чтобы люди здесь гуляли и наслаждались природой, дышали свежим воздухом. Вот. Я хочу продолжать заниматься волонтерством, чтобы люди гордились мной и говорили спасибо. Хочу передать привет маме, дедушке и бабушке. Еріктілер әкімдікпен бірлесе отырып алдағы уақытта Ақсу өзенінің бойын күл қоқыс, құрылыс қалдықтарынан аршып жергілікті тұрғындар мен кент қонақтары демалатын Workout City жайлы жағажай жасауды қолға алмақ. Шындығында жас келсе іске дегендей көзін тауып жасаған жұмыс қашанда жемісін берері даусыз. Мәселен, Владислав бастаған еріктілер Сұраншы Батыр көшесіндегі 1-ші, 3-ші, 5-ші 2 қабатты үйлердің пәтер иелерімен келісе отырып олардың далаға тастайтын тұрмыстық қалдықтарын іріктеп қағаз, пластик, шыны, металл қалдықтарын бөлек салатын жәшік орнатқан. Бақтияр Алдаберген басқаратын жеке кәсіпорынмен келісім шартқа да отырған. Вот здесь вы видите такие контейнеры для раздельного сбора мусора. В чем особенность? Это в том, что за раздельную утилизацию добросовестную, то есть когда макулатура, стекло, пластик и металл собирается отдельно, жители получают выплаты. И в таком виде это, в принципе, намного лучше, и оно работает также намного лучше. Здесь вы видите, есть обычная площадка, где все выбрасывается в перемешку в общих пакетах. И так быть не должно. А для того, чтобы раздельно выбрасывать, утилизировать отходы, нужно жителей их как-то замотивировать, как-то, может, проявить у них интерес, потому что просто так люди сейчас не готовы этого делать. Үлкейті болса Сайрам ауданы, Түркістан облысында не деген жатыр, ыбырсып жатыр. Дәл қазір мысалы үшін мынау, біздің өзіміздің орталыққа шықсаңыздар, орталық базарының айналасы қазір адам көріксіз. Тек сырттан біреу келетін күні ғана ол жер таза, қалған күндер ол таза емес. По этому проекту мы начали работать уже 2 года тому назад. Проект называется «Истоки добра». Мы, например, по работе с этим проектом очень довольны. Во-первых, выносится раздельный мусор. Этот мусор не идет в утилизацию, он идет на переработку. Стараемся обучать детей, чтобы они носили на мусор и выбрасывали в раздельные контейнера. Дети уже привыкли к этому. Вот, в частности, наши дома, вот, село Аксукент, улица Сураншы Батыра, дом 1, 3 и 5. Мы по работе этого проекта очень довольны.
Бүгінгі таңда Владтың анасы Истоки Дабыра қайрымдылық көзі қоғамдық бірлестігі төрайымы болса, олы өз алдына енішісін алып болашақ қоғамдық бірлестігін басқаруды қолын алған. Ақсу кенттегі Абай көшесі 18-ші үйде орналасқан денсаулық кешенінің екінші қабатынан инсульт дертіне шалдыққан жандарды сауықтыру шараларын атқарады. Бұл жобаны жүзеге асыруға Самұрық қазына траст қорымен серіктесе отырып, қайта өрлеу жобасын бастады. Основная наша целевая группа – это как раз женщины, и женщины, которые социально уязвимые, женщины, многодетные матери, те, которые остались без мужа, допустим, по каким-то обстоятельствам. И у нас, как вы знаете, количество женщин, ну, в процентном отношении, оно больше, чем мужчин. И женщин, которые низкими доходами или безработные, их количество еще больше. Поэтому наш зал и вообще работа нашего объединения заключается вот именно в оказании помощи женщинам. Мы больше работаем с ними, для них. И все проекты мы стараемся реализовывать в оказании какой-либо помощи, поддержки представительницам вот прекрасного пола. Женщин для перенесших инсульт, которые не могут дополнительно восстановиться, прийти в себя после перенесенного случая, это можно сказать, болезни. И мы почему открыли именно такой зал оздоровительный? Потому что я сама в 2006 году перенесла инсульт. У меня был стимул, я хотела как бы встать на ноги, и мне в этом помогло, вот, помог спорт, да, так сказать. И я над собой очень хорошо работала, что уже пришла, восстановилась полностью. И поэтому так посчитала, что наши дни и именно в нашем районе нету такого зала оздоровительного именно для женщин. Мужские залы не все могут себе позволить ходить. И тем более бесплатном так, обслуживании, да, медперсоналов или спортмастеров. Вот наша была цель вот такая вот – оказать бесплатные услуги для женщин, перенесших инсульт, для восстановления. После у нас вот пандемии ЧП, да, в Республике Казахстан, сейчас более так 3-4 именно перенесших инсульт. А остальные есть на платном основе, которые уже женщины здоровые хотят вот восстановить, как бы поддержать фигуру, так можно сказать, здоровый образ жизни. Бұл Түркістан облысы Сайрам аудан Ақсукент ауылдық округіндегі бір ғана отбасының атқарып отырған жұмысы. Бәрінен бұрын анасы Ольганың ісін баласы Владиславтың қолдап, оны қатар құрбылардың әр қарай жалғастырып, жергілікті кәсіпкерлер мен тұрғындар әкімдік тарапынан істі ілгерілетуі, береке бірліктің бастауы ынтымақта екендігін көрсетеді. Әсіресе Владтың тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу жобасы облыс тұрғындары үшін үлгі тәжірибелік нұсқа ретінде қолдауға әбден тұрарлық жоба. Ескендір Ертай, Бағдат Ерсейіт, Тұран, Түркістан.